бағдарламада қыз бен ұлдың тәрбиесіндегі ерекшеліктер. Үй жағдайында бет күтімі. Нәрестеге арналған қолғап. Қыз бала мен ер баланың тәрбиесіндегі жалпы айырмашылық. Мен негізі бала жалпы баланы бала деп қабылдау керек. Ол болсын, қыз болсын, тәрбие беру барысында жәнегі бала мен дұрыс баланы тыңдау, баланы кәдімгі үлкен адам сияқты қарым-қатынас жасау, үлкен адам сияқты қарым-қатынас жасаған жерде баланың бәрінің айтқанын жасай беру керек, или болмаса және балаға бүкіл ересектердің әңгімесін бәрін айта беру керек деген әңгімені айтып жатқан жоқпын. Мысалы бала бір бұзықтық жасап жатады ғой, сол кезде соның орнында үлкен адам болса сен қандай қарым қатынас жасайтын едің? Мысалға сен мен дәрежесі бірдей, иә, күйеуің, енең, білмеймін тағы сондай бір адам болса сен онымен әй сен қой деп сразу барып айғай салмайсыз ғой, иә. Сонымен сол сияқты сол жасап жатқан балаға қарым қатынаста үнемі оны кішкентай, өзіңнен әлсіз, менің айтқанымды істеу керек деген дәрежеде емес, қазір мен қарым қатынасты өзіммен бірдей адамға жасап тұрмын деген сияқты. Бірінші өзіңе қаратып алып, себебін сұрап, содан кейін өзіңнің ұсынысыңды айтып, тәртіпке шақырсаң да, басқаға жасасаң да, осы қарым қатынасты ұл бала болса да, қыз бала болса да дұрыстап, осы бірдей ұстануғанды мен ұсынар едім. Және екіншіден махаббат, сүйіспеншілік. Ұл болса да, қыз болса да оған бірдей берілу керек. Ол әрине біздің дінімізде де салтымызда да бар, иә. Ұлыңды тізеңе отырғызсаң, қызыңды да тізеңе отырғыз. Ұлыңды бір рет құшақтап сүйсең, қызыңды екі рет құшақтап сүй деген пайғамбарымыздың хадистерінен бері қарай бар, иә. Осы нәрсені ұстану керек. Ұлдар табиғатынан қиындықтар мен өзіне жағымсыз жайттарды ұмытқанды немесе ұмытуға тырысқанды жақсы көреді екен. Ал қыздар керісінше, сол қиындықтары мен өзіне жағымсыз жайларды біреумен бөлісіп, яғни қайтадан есіне түсіріп, өзінің сезіміне ортақтасқанды қалайды дейді. Сондықтан да ұлдарды үнсіз қолдау, жеңетініне сенім білдіру керек. Қай жерден қалай қателескенін қайтадан есіне салып, тәтпіштеп түсіндіруден аулақ болған жөн. Ақыл айтсаңыз да, не істеу керектігін қысқа ғана түсіндіріңіз. Мысалы, сен ерте тұрып, уақытыңды тиімді пайдаланғаныңда кешікпейтін едік. Енді міне көрдің бе, барлық жұмыстарың бітпей қалды деудің орнына. Өтінемін, келер жолы кешікпеуге тырыс деген сөз ұлдардың әрекетін дұрыстауға әлде қайта тиімді дейді. Ал жалпы мәселеде психологиялық, педагогтық тұрғысынан өз мамандығым бойынша айтатын болса, ұл балада көбірек сенім маңызды. Ұл балаға қарым қатынаста оның сенбеге, мысалы аналардың тарапынан тым көп қамқорлық көрсету ұл балаға, мысалға оның айтқанын бәрін, шешімді өзің бірінші шығарып бере беру, оның істеген ісін бәрін өзің шешіп бере беру, яғни баланың алдына түсіп кете беру, шын мәнінде ер баланың ішкі психологиялық көңіл күйінде мені жақсы көрмейді, демек маған сенбейді деген дүние туғызады екен. Яғни ары қарай баланың бір нәрсеге қызығушылығы, ұмтылысы төмен деп қалады. Ал қыз балада керісінше, қыз балаға тым қатты сене берсеңіз, ой, өзің шешіп ал, сенің қолыңнан келеді дей берсе, қыз балада онда сол кезде мені жақсы көрмейді, мені тыңдамайды деген проблема туындайды екен. Сондықтан қыз балалар негізі қысқаша айтқан кезде ұл балалар сенім артқанды жақсы көреді, қыз балалар оны тыңдағанды жақсы көреді. Яғни бір проблемасын. Мен шаршадым, мектепте жолым болмай, көңіл күйім болмай қалды, бір нәрсе болып қалды. Ол кездегі қыздың ішкі қажеттілігі сол басынан өткен мәселені қайтадан есіне түсіру. Түсінесіз бе, мысалға қыз бала еске түсіргенін ұнатады. Есіне қайтадан алып, сол ситуациядан қайтадан өтіп, и соны біреу тыңдағанды ұнатады. Ал ұл бала керісінше, ер адамдар енді бұны жақсы түсінетін шығар, оны қайтадан есіне түсіргенді ұнатпайды, керісінше оны ұмытып кеткенді. Одан ары қарай өміріне сенім білдіріп, ары қарай басқасын жасау қолынан келетіне бір адамның сенім білдіргенін қалайды екенді. Ал қыздар бір жағымсыз жағдайға түсіп абыржи бастаса, оған ақылмен шешім ұсынардан бұрын оны тыңдау өте маңызды. Оның ерте тұра алмай қалғанын, жұмыстарының бітпей қалғанына қынжылып тұрғанын тыңдап, оның сезімдерін бөліскеніңіз дұрыс.
Әдетте кішкентай қыздар шағым айтып, қыңқылдай бастаса, оған ең қажетті нәрсе сіздің оны мұқият тыңдағаныңыз. Ол үшін ыстық, жағымды оқиғаларды, бірге өткізген уақыттарыңызды, ескалу қызыңызды жұбатып, жүрегіне тыныштық сыйлайтынын ұмытпаңыз. Қыз бала болашақ аналар болса, ер бала болашақ ер азаматтар. Ұл балаға ер азаматқа қалай қатынас жасайсың, солай қатынас жасау керек екен. Екінші мәселе әрине құрмет. Ұлдарға құрмет көрсетілу керек. Анасы тарапынан да, бұрын біздің өзіміздің салт-дәстүрімізде де бар ғой, ұлдарды төрге отырғызған, үлкен апа болсын, ана болсын, өзінен жоғары отырғызған, бұның өзі оған деген сенімді, жауапкершілікті білдіреді екен. Сосын ұл балаға жаңағы мақтау айтқан кезде оның дұрыс істеген бір әрекетін тілге тиек етіп, сен мынаны дұрыс істедің деп, жақсы әрекеттердің астын сызып, қолдау көрсетіп, ары қарай сенім білдіру тағы да соған келеді. Ал қыз баламен қарым-қатынаста көбірек мынаны еске салған дұрыс дейді. Қыз бала бір нәрсені жақсы істеген үшін ғана еркелету дұрыс емес. Қыз бала просто да еркелету керек. Әсіресе әкелер тарапынан қыз баланың түр келбетіне байланысты мақтау айтып еркелеткен дұрыс екен. Мысалы, қыздың аты мысалы Сымбат болса, мен қызым атым Сымбат, Сымбаттым, сымбатты қызым. Әсіресе өтпелі кезеңге келген кезде 11-12 жаста қыз баланың физиологиясында да өзгерістер болады. Бірден бала кезінен ересектер уақытына өту кезең ғой. Сол кезде баланың сыртқы түр келбеті де өте үлкен өзгеріске ұшырайды. Барлығымыз білеміз. Сол кезде осы өзгерісті баланың ішкі жан дүниесі көп қабылдай алмай кетеді екен. Ұл болсын, қыз болсын, әсіресе қыздарда өзіне көңіл толмаушылық және денесінің бітіміне көп шағым айтады, андаймын, мындаймын. Яғни дәл сол кезде баланың именно бір черта лица дейді ғой, бетінің денесіндегі бір ерекшелікті баса, мысалға қоңыр көзді сұлуым, қара жаңағы қолаң шашты қызым, құс мұрын қызым, әдемі бір сөздерменен әкесі тарапынан осындай еркелетулер болса, онда қыз бала өзіне сенімдірек өседі екен. Әдемі көріну үшін бет күтімі міндетті түрде қажет, сондықтан оған немқұрайлы қарамаңыз. Дүкен сөрелеріне сатылып алынған маска, кремдер бет терісінің үстіңгі эпидермис қабатына ғана сіңіп, беттің тонусына жауап беретін астыңғы қабаттарына жетпей қалады. Сондықтан сіздерге үй жағдайында бет күтімі туралы кеңестер ұсынамыз. Мына маскалардың бет терісіне еш зияны жоқ. Тек кешкілік 15-20 минут уақытыңызды бөлсеңіз жеткілікті. Дайын болған тұнбамен таңертең кешке бетіңізді сүртіп отырыңыз. Лосьонды 2-3 күнге дейін тоңазытқышта сақтауға болады. Ассалаумы ғалекім, құрметті асыларына көрермендері. Өткен бағдарламамыздың бірінде нәрестеге арнап мынадай бас киім тіккен едік. Енді бүгінгі бағдарламада осы бас киімге сыңар қылып қолғап тікпекшіміз. Бұл қолғап үшін бізге өте кішкентай ғана мата қажет. Матамыз біздің байка, яғни нәрестенің денесіне ыңғайлы, жайлы, жұмсақ болу үшін осындай табиғи байканы пайдаланамыз. Матаның оң бетін оң бетіне беттестіріп, пішім жасап алайық. Қолғабымыздың жалпы ұзындығы 8 см, ені 6 см ғана болады, және қолғабымызға манжет саламыз. Манжетті арнайы трикотаж матадан дайында боламыз. Бірінші, негізгі қолғабымыздың өзін пішіп алайық. Түзеп аламыз бірінші. Енді осы жерден ұзындығы 8, ұзындығы 8 сантиметр, ені 6 сантиметрлік қолғабымызды пішіп аламыз. Ал мына жоғары жағы, мына доға болып тұрған жағы жоғары жағы болады да, ал мына жағы аузы, яғни қол киілетін жақ. Сондықтан бұл жақтың көлемі осындай барынша кең бола береді, бұл манжетпен жиналады. Бірінші біреуін кесіп алайық. Тігіске шамамен жан жағынан 0,5 сантиметр ғана берілді. 6 сантиметрдің сыртында тігіске 0,5 сантиметр бердік. Дәл осындай қылып, екінші жағына осыны бастырып
кесіп алайық. Етек жағын тегістеп, тегістеп алайық. Біздің жалпы қолғабымыздың негізгі пішімі дайын болды. Бұл әдетте жас кішкентай нәрестелі балалардың киімдерін тігісті сыртына қаратып тігеміз, өйткені денеге тігіс батпас үшін. Сондықтан теріс бетін теріс бетімен, міне екеуінде теріс бетін теріс бетімен беттестіріп қойып аламыз, тігіс сыртынан жүреді. Енді тігісті өңдеу үшін біз аверлоктың көмегімен немесе зигзагты пайдалансаңыз болады. Міне мына бастан былай айналдырып тігіп шығуымыз керек осы екеуін. Қолғабымызды айналдырып тігіп алдық аверлокпен. Енді бұл қолғабымызға манжет дайындайық. Манжетті арнайы созылатын матадан, яғни трикотаждан дайындаймыз. Созылатын жағы, яғни киілетін еніне кету керек бұйымның, ал созылмайтын жағы ұзындыққа кету керек. Сонда біз мына трикотаж матадан ұзындығы былай бүктелгенде дайын күйде манжетіміз 3 см болса, ұзындығы 4 см қып аламыз. Ал мына енін, манжетіміздің енін бір 10 см қылып алсақ жеткілікті. Тігіске кетеді, сонда дайын күйде киілетін, қол киілетін жері 4 см болады. Матаны екіге бүктеп, қажетті манжетімізге қажетті бөлшекті кесіп алайық. Манжетімізге қажет екі бөлшек дайын болды. Бірінші манжеттің өзін дайындап аламыз. Ол үшін мына оң бетіне беттестіріп, мына ұзындықты тігіп аламыз. Осы аралықты тігіп аламыз бірінші. Сөйтіліп кетпес үшін наверлокпен тартқан жібіңізді, мына кескен жібіңіздің біреуін ғана тартсаңыз, ол жерден өзі түйінделіп қалады. Енді бұл біздің манжетіміз дайын болды. Бұны екіге бүктейміз. Осылай міне екіге бүктеп аламыз. Дәл ортасынан. Енді осыны айналдырып, мына қолғабымызға тігіп шығуымыз қажет. Сенімді болу үшін үш қабат матаны бірге тігіп жатқанымызға осы түсті дұрысы көктеп алған. Дұрыс, өйткені ажырап кетуі де мүмкін. Манжетіміз тұтадай болды, шағын ғана. Екінші жақтыда дәл осылай айналдырып тігіп аламыз. Енді бұл жерде мына манжеттің орнына қиындау болса, мына матаның өзіне резеңке өткізуге де болады. Яғни мына қысып тұратын жерді, білекті қысатын жерін жіңішке резеңкені өткізіп тіксеңіз де болады, манжет емес. Және мына тігісті сыртына қаратқанымыз сияқты, мына тігісті де, ішкі тігісті де сыртына қаратып тіксеңіз болады, өзіңіздің қалауыңызша. Мына жерде аверлок барынша жинақтап тігіп тастағаннан кейін мен осы сыртқа емес, ішке қаратып тігуді жөн көрдім. Екінші манжетімізде дәл осылай тігіп аламыз. Сонымен біздің бас киімге сыңар қылып тіккен мынадай манжетті қолғаптарымыз дайын болды. Бұл жаңа туған нәрестеге, сол 2-3 айлық нәрестеге, сол нәрестенің қолына жарайды. Яғни сондай өлшемге арналып тігілген. Бұған сондай көп уақытта кетпейді, және байқап отырғаныңыздай матада көп кетпейді. Лезде тігіп алатын дүние. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, біздің мақсатымыз қыз-келіншектерге үй жағдайын дайындалысатын пайдалыстың жолын көрсету. Бүгінгі бағдарламамызда да кәдеңізге жарар кеңестерді бер алдық деген ойдамыз. Ендеше, алдада үйренеріміз көп болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше.